Мамыр айының 15-сі күні Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде мемлекет және қоғам қайраткері, көрнекті жазушы, университетіміздің түлегі, қаһарман, қаламгер Әди Шәріповқа арналған танымдық дәріс өтті. Айтулы шара Әди Шәріповқа арналған бейнефильмнен бастау алды. Дәрісті университеттің ректоры, профессор Тахир Оспанұлы Балықбаев ашты. Құрметті студенттер, құрметті ұстаздар, құрметті оқушылар, қадірлі қонақтар, Қазақстан жоғары білімнің қара шаңырағы, еліміздің тұңғыш университеті, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетіне қош келдіңіздер. Біздің университетімізде Ұлы дала тұлғалары орталығы ұйымдастырып отырған мемлекет және қоғам қайраткері, көрнекті жазушы, университетіміздің түлегі, қаһарман қайраткер, қаламгер Әди Шәріповқа арналған танымдық дәріс өткізіп отырмыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласымен дүниеге келген жаңа үдеріс ұлттық тарихымыздағы ұлы тұлғалар факторының жаңа қырынан ұғынуға себепкер болды. Сонымен бірге елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы ғылыми танымымыздың көк жиегін кеңейтуге соны серпін бергенін көріп отырмыз. Артынан өшпессіз қалдырған дара тұлға Әди Шәріповтың есімі мен ісі туған халқымен бірге жасап келеді. Елімізде жауынгер жазушы, белгілі ғалым Әди Шәріповтың есімін білмейтін адам кемде кем. Дәріс барысында 8 қырлы 1 сырлы тақырыбында Мұхтар Әуезов атындағы Әдебиет және өнер институтының бас ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының докторы, профессор Гүлжахан Жұмаберді қызы орда баяндама жасады. Дәріске университет оқытушылары, студенттер және Әди Шәріпов атындағы нөмір 16 мектептің мұғалімдері мен оқушылары қатысты. Сонымен қатар Қазақстан жазушылар одағы басқарма төрағасының орынбасары, Қазақстан Республикасы президенті сыйлығының лауреаты Мереке Әбдешұлы Құлкенов, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің қазақ әдебиеті кафедрасының профессоры, филология ғылымдарының докторы Әди Шәріповтың шәкірті Жұмат Тілепов, Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының сыртқы әдеби байланыстар және аналитика бөлімінің меңгерушісі, филология ғылымдарының кандидаты доцент Светлана Ананьева, Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының бас ғылыми қызметкері, филология ғылымдарының кандидаты Серікқазы Қорабай, нөмір 16 Әди Шәріпов атындағы мектептің қазақ тілі пәннің мұғалімі Меруерт Жексенбай қызы Есмағамбетова және Әди Шәріповтың жұбайы Клара Жағыпар қызы Мұңжасарова арнай келіп сөз сөйледі. Қонақтар қатарынан Әди Шәріповтың ағасының қызы Мақсат Шәріпова және келіні Гауһар да бой көрсетті. Дәріс соңында Әди Шәріпов атындағы нөмір 16 мектептің оқушылары Әди Шәріповқа арналған өлеңдер оқыды.